Мынау не екен хат? Так. Ашады. О, біреу келді. Давай мен ашармын. Қой, мыналарды бір қашан ашады мына есікті? Иә, мынаны қашан ашады? Анашым, қашан мына есікті ашады? Қазір өтпесе, менің аяғым ауырып қалды. Ой, мына кім екен? Ой, привет. Привет, неге долго ашпай жатсың есікті? А, просто мен как бы қалай айтуға болады екен? Ну ладно. Бірнәрсе дей бердім. Ну ладно. Біздерге. Так. Кіре беріңіз, сол жерден қазір мен тамақ пісірермін да. Жоқ, керек емес тамақ. О, қалай егіздердің нелерсі? Мә, ойнадыңдар, біздер кетті әңгіме солай. Так. Сезім, білесің ба, мен осындай хат тауып алып бердім. Ну, мына кім екенін білмеймін. Мен мына жерде жазылып тұр. Мына жерде Ерасыл деп тұр. Ол менің бұрындағы андай, қалай айтуға болады? Ол менің бұрындағы күйеуім. Не? Қандай ол хат? Міне, мынаны оқиын. Оқыңыз, білмеймін. Білмеймін. Ол кім? Менің күйеуім, міне. Вот. Мында бірнәрсе жазған. Сәлем, қалай менің қыздарым? Ол менің қыздарым ғой, иә? Иә, конечно, сенің қыздарың. Неге ол кірісу керек сенің әңгімеңе? Иә, соны айтам. Сосын осылай айтты. Ақша аударып қой, пожалуйста. Неге ақша оған аудару керек? Иә, соны айтам. И потом итті берші маған дейді. О, о, oh my God, сендерде ит бар ма? Иә, конечно, бар. Қазір мен күшігімді көрсетемін. Міне, оның аты Дейзи. А, вау. Оны неге Шарлотта деп қоймадың? Сол мен қыздарым қойды. Просто осындай болып қойды. Ну ладно, шар. Міне, сол не деп айтуға болады? Дымды айтпай қой, переживать етсін саған. А, ну ладно, мен дымды айтпай қояйын, мен мусора салайын. Так, мусора салайын мынаны. Все, дымды ойламаймын. Иә, дұрыс, соны ойламай қойшы. Неге саған ойлау керек сонда? Күйеуің сені сатып кетті ғой. Иә, ну ладно, дұрыс айтасың. Мен пока что тамақ пісіремін ок қыздарыма. Окей. Не, аналар бар ғой? Не, сатып кетті ма папа? Офигеть. Я такое узнал. Ой, папаға вообще не болып жатқан сияқты, жалко. Ну ладно, пока что мен дымда көрмей отырамын. Мен папаны тауып алу керекпін, шынымды айтсам. Так, бірнәрсе айттым ба? Жоқ, дымды айтпадым, просто давай ойнайық. Так, міне. Ой. Міне, пісірдім. Дәмді екен, сен дәмді пісіреді екенсің. Рахмет, мен просто қолым шебер, и потом мен дәмді пісіре аламын. Вообще дәмді. Әкел, саған шай қойып беремін. Жоқ, керек емес. Бізде шай бар ғой. Қойшы, мен саған шай қойып беремін. Сен біздің андай қонағымыз ғой. Қонақсың ғой. Жоқ, мен шай ішпеймін, рахмет. Мен просто сіздерге соғып кетуге келдім. Соғып кетуге ма? Я, конечно. Ну ладно. Іші шайыңды, неге сен тұрсың? Ладно, мен ішемін онда. Дәмді тоже. Так, пока что. Әке, мен жуып тастаймын ыдыстардың барлығын. Жоқ, мен өзім жуып тастаймын. Мен жуып тастай... А, онда қызымды шақырамын или өзім жуып тастаймын ба? Қызымды шақырмай қойып, пока что өзің жуып таста. Ок, ну ладно. Так, біздер не істеп жатырық осы жерде, қыздарым? Біздер ойнап жатырық, ну ладно. Близняшки, близняшки. Ой, близняшки. Қалдарыңыз қалай? Жақсы, жақсы. Мені сағыныңыздар ма? Иә, біздер сені как всегда, близняшки, иә, жапсады олар. Иә, соны айтамын. О, да. Мама, біздерді неге, біздерді ойламайсың ғой, близняшкаларды? Қойшы, сендерді көбірек не істеп жатырмын ғой, еркелеп жатырмын мен, потом жасап жатырмын, ойлап жатырмын сіздерді тоже. Близняшка, близняшка енді редкий. Соны білесіздер ма, қандай редкий, редкость? Ой, извини. Жоқ, біздер де тоже редкийміз, біздер близняшки. Жоқ, сіздер близняшки емессіңдер. Ну ладно. Так, сіздерді көбірек көрдім, ал мыналарды жоқ. Ну ладно. Что-то біздер не істеп қалдық. Так, бірнеше план придумаем. Ну да. Біздерді, например, біздер уланып қалған сияқтымыз. Вау, күшті идея екен ғой, иә, күшті идея. Давай екеуміз ішеміз де и потом уланып қаламыз. Өтіріктен андай су алдым. Қалай, не аты? Ну иә, это кім еді ананың? Так, аты? А, аты Лиза ғой. Лиза апай. А, не болды, не болды? Так, біздерге екі су бере қойсаңыз ба? Ну ладно, су бере қоям. Так, міне, екеуіңізге су беремін. Рахмет. Оқасы жоқ, мен кеттім да. Иә, кете беріңіз. Дәмді знаю. Давай өтірікте тауып қаламыз. Давай. Так. Кеттік, иә. Иә. Мен, біздер кеттік. Жоқ, кетпеңдерші, далада гостить етсін, етсін. Дерш. Жоқ, біздер кеттік уже. Біздер андай не істеу керекпіз. Барлығын уборка жасау керекпіз. О? Не? Менің қыздарымды отравить еттіңіз бе? Как сіз осылай жасайсыз? Мен емес жасаған, кешіріңіз. Өтірік маскировка жасау. Қалай маскировка жасау керек? Мен білем, сіздерді отравить или бірнәрсе жасау жасайсың. Кешіріңізші, мені шығармашы. Андай, кешіріңізші. Неправильно воду брал. Ну ладно. Так, сендерді жатқызу керек. Так. План удался, удался. Я удался наконец-то. Так, осы жерде кім виноват? Вообще келемеймін сенің үйіңе, мен қыздарымды тығып қалған. Больше сіздерді не увижу. Кешіріңізші, біздер жасамадық да. Өздері специально жасаған. Қалай специально біздер? Қалай, не істеу керекпіз? Мына жерде стакан тұр, кешіріңіз. Что? Стакан? Пранк па мынау? Мынау не? Стакан қай жерде тұр? Ол төгіліп қалу керек қой. Мына жерде отырды ғой, блин. Мыналар. Мен дым да түсінбедім. Стакан ана жерде тұрды. Бірсе. Ах вы! Мен білдім барлығын. Давай пошутим. А? Не? Пранкерсің ба? Я, конечно. Давай. Так. Қалай? Например, не переживать тем, сен деген. Например, сен мені ұрасың өтірік. Пока. Ой, моя миленькая, неге сен ұрдың, а? Фух. А, а, мама, мама, мама. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Біздер сізде. Біз, кешіріңіз, біздер. Все, пранк удался. Ха-ха-ха. Неге сіздер біздер пранковать еттіңіз? Ал сіздер неге пранковать біздерді еттік? Мен барлығым понятно. Мен барлығын көрдім. Қалай көрдіңіз? А ну, айтшы. Ну, в первый маған злой етпейсің. Сен қақың қалай болады, ананы осылай айтасың. Маған бәрібір. Все, мен кеттім. Кеттік. Так, кешіріңіз. Так, давайте. Біздер кетеміз мына үйден. Уже. Так, фуф, наконец-то мен қосташтым. Ана нелермен, так. Так, переодеваться. Қыздарым, ау, не болды, не болды? Біздер бар ғой, андай, қалай айтуға болады? Просто паркке прогулка жасап келуге барамыз. Барлығыңызға пока-пока. Кімге сол видео ұнады, сол лайк и потом подписка. Ну, видео ұзақ болып шықты. Ол андай, қалай, нет. Білмеймін, сериясын қандай екен, білмеймін да. Ну ладно, ол деген каштановый волосы. Кімге сол видео ұнады, сол лайк и потом подписка. Барлығыңызға пока пока.